Ағзаға пайдалы тәттілердің қатарына қара шоколад жатады. Ол көңілгейді көтеріп қана қоймай, артериялық қысымның қалыпты болуына әсер етеді. Жүрек қан тамыры ауруларының алдын алып, жұмысқа деген қабілеттілікті арттырады. Егер физикалық ауыр жұмыстар жасасаңыз, күніне 30 граммнан, ал денеңізге ешқандай ауыртпалық түспесе, 10-15 граммнан тұтынып отыру керек. Пайдалы тәттілердің бірі кептірілген жемістер, онда калорий мөлшері жеткілікті. Сол себепті аздап қана қолдану керек. Кептірілген жемісті 30 граммнан жеп отырған дұрыс. Соның өзі адамның бірер уақыт тоқ жүруіне көмектеседі, бірақ қанталған ананас пен апельсиннен аулақ болған дұрыс. Балдың тұмауды емдеуде жақсы көмекші екенін баршамыз білеміз. Оның тәттілігі қант сияқты болғанымен, балда түрлі дәрумендер, минералдар және ферменттер мол. Оның құрамы глюкоза мен фруктозадан тұрады. Табиғи өнім жүректің қалыпты жұмыс істеуіне сеп болады. Балды шайға, сұлы ботқасына, көкөніс пен жемістерден дайындалған салатқа қосуға болады. Халваның 100 граммында 500-550 калорий бар. Бұл оның көп калориялы екендігін байқатады. Дегенмен халва адам ағзасын жасартып, қан айналымын жақсартып, асқазан ішек ауруының жақсы жұмыс істеуіне әсер етеді. Бірақ оны диабет, аллергиямен ауыратын адамдарға тұтынбаған дұрыс. Өзіңізді әрдайым пайдалы тәттілермен қуантыңыз, бірақ мөлшермен тұтынуды да ескере жүрген абзал.